Қазақ айтпаған қағида қалып па? Көптің қолы көкке жетеді депті бұрынғылар. Расында бірлікпен жасалған тірлікте береке болары белгілі. Ендеше кез келген түйткілді халық болып қарасақ, түйіні тарқайтыны түсінікті емес пе? Армысыздар, көпті толғандырған көкейтесті мәселелер біздің назарда. Әуелі аңдатпа. Теріс ниет тегімізге қалай жұқты? Шаршы метрден шаршаған қызылордалықтардың сұрауы не? Жаңағы кәдімгі общий квадратура есептеп берген сол бойынша полистер. Әлеуметтік қолдауды әлеумет қаншалықты көріп отыр? Облысымызда ақша жоқ, бөлетін ақшамыз жоқ дейді прокурор. Осыдан бірнеше жыл бұрын жылу есептегіш құралын орнатсаңыз, есеңіз кетпейді деген жарнамада есеп болмадау. Сол науқан тұсында қызылордалық тұрғын үйлерге де арнайы аппарат орнатылған. Ол құрылғының алақанын ысқылағандарға құрық болғаны шындық. Содан кейін бе әлде басқалай себептері бар ма, әйтеуір қызылордадағы тұрғын үйлердің бірінде жылу есептегіш құралын бір жылдан кейін өшіріп тастапты. Қазір жылу ақысын шаршы метрге шақтап алып отырған көрінеді. Не себеп? Әртесім Сапарғали Қанаттың зерттеуі. Қысты күні бір күн жылусыз қалып көргенсіз бе? Ал мына үйде бір күн емес, 10 күннен бері жылу жоқ. Жауапты мамандар мәселенің мән-жайына бармастан қарыз төленбеген деп қиып кеткен. Бізде тепловой счетчик бар подъездерімізде, ше? Сол счетчикпен төлегіміз келеді. Ол басты үй салынған кезде бізге солай айтылған, сендерде сондай жеңілдік бар. Әр подъезд тепловой счетчигі бар, сол счетчикпен төлейсіздер показания бойынша деген. Енді бірақ қазір сонымен төлейік десек, біз сонымен төлетпей отырмыз алғашын. Жаңағы кәдімгі общий квадратураны есептеп береміз, сол бойынша төлейсіздер дейді. Шаршы метрмен төлеу тұрғындардың қалтасына ауыр келіп отыр. Ал бұл мәселені заңды түрде шешейін десек, ешқандай мекеме мардымды жауап бермейді дейді үйелері. Көршілер боп жиналып барғанбыз ТЭЦ-ке. Сол жаққа барып басшыларына кірдік. Кір деген акушерлеріне бардық, жаз деген нәрселерін жаздық. Бізге сол кезде өздерің бәрін өздерің документін тауып алыңдар, өздерің жаңағы бір квант па, бір мекемемен өздерің договорға отырасыңдар, өздерің құрасыңдар, өздерің істейсіңдер. Ал бірақ біз айтқанбыз, енді қазір бір сөзбен айтқанда біз документін таппай жатырмыз. Қалай істерімізді білмейді, кімге барарымды білмейді. Көршілер болып жаздық арызымызды. Енді бізге сол счетчик бойынша төлесе, біз солай әрі қарай төлеп кете берейік деп едік. Аталған тұрғын үйдің құжаттарын жауапты мамандардың өздері таба алмай отыр. Тапсырыс берушілерге сұраныс жасалды, іздестіріп жатырмыз дейді. Үйді салған мердігер мекемесі барлық төл құжаттарды, су, жылу өлшегіш төл құжаттарын бәрін тапсырыс берушіге өткізілуі тиіс. Және бір көшірмесін жылу беретін мекемеге өткізілуі керек. Енді бір себептермен ол кезінде өткізілмеген, бірақ біз оған қарамай тапсырыс беруші мердігер салған мекемеге және де өндірген өндіруші мекемеге барлығына жаңағыдай сұраныс жасалды. Қазір 140 тұрғын үйдің төл құжаттары барлық жинақтадық, қалғандары ізделуде. Қақаған қыста жұртты жылусыз қалдыру мәселенің шешімі емес. Дегенмен жауапты мамандар да барлығын заңды түрде шешімін қарастырып жатыр. Алдағы уақытта тұрғындардың талқысына түйткілдің түйіні тарқайды деген үміттеміз. Жылу ақысын шаршы метрге шақтағаннан көрі, есептегіш құралмен есептеген аймақтағы ағайын үшін әжептәуір жеңілдік. Сол күнкөрістің қамы ғой, арыз айтып, арпалысып жүргендері. Жұмаділдаев Ибадулла есімді азамат та жеңілдік мәселесімен жер-жерді шарлап, ақыр соңында бізге келіпті. Ол екінші топтағы мүгедек. Соған байланысты қоғамдық көлікте тегін жүретін мүмкіндігі бар еді. Бұрынырақта, ал қазір жоқ. Мемлекеттік қолдаудан қағылуынан не себеп? Тілшіміз анықтады. Тараз қаласының тұрғыны Ибадулла Жұмаділдаев құрылыс саласында 30 жылға жуық еңбек еткен.
33 жасында көз жанарынан айрылыпты. Сондықтан ақша санай алмайды. 2016 жылы қоғамдық көлікте тегін жүретін жеңілдігімізді алып тастады. Енді қала ішінде қатынауда қиналып жүрміз дейді. Сол 16 жылға дейін үлгөтпен келдік, жүріп келдік. Қаяққа барсақ та тегін бітті. Мысалы менен Астанаға барып келдім, пойызбен. Ана өкіметтің пойызы бар екен, тәлкә деген. Сонымен жіберді, зат береді тегін екен. Жылына үш рет баруға болады сізге деді. Үлгөтіңіз бар екен дедім. Сол енді қалай пойызға тегін жүрмейді, автобусқа мұндай болмайды. Қалтамыз көтермейді олар. Қоғамдық көлікте ақылы жүргелі көрмеген қорлығымыз жоқ деседі. Екі рет отта кетті, оны милицияға бердік. Кім отта кетті? Шофырды. Сонда есіп 65 теңгеге болды. Мәулекүл Байбосынова да тап осындай мүшкіл халге түсіп отырған бірінші топтағы зағип жанның бірі. Ол да көрсоқырлығымызды пайдаланып отырғандар көп дейді. Осы зағиттардың көбісі кейде жылап келеді. Ойла, маған қырғыздың ақшасын қосып жіберді. Ойла, әшін домалақ темір қосып жіберді деген әңгіме біздің үстерімізде болады. Инвалидтің үлгісі болу керек емес па? Үкіметтен. Соның бәрін алып тастаған ғой. Сонда қарап тұрсаң, біздің әкімшілік бізден түк не жоқ, облысымызда ақша жоқ, бөлетін ақшамыз жоқ дейді отырады. Ал жауапты мамандар көлікпен тегін жүру жеңілдіктері алып тасталғанымен жәрдемақы төлеу қарастырылған деп отыр. 2016 жылы тамыз айында қала бойынша барлық санаттағыларға қалалық қоғамдық көлікте тегін жол жүру жеңілдіктері алынып тасталған. Бұның орнына Тараз қаласы мәслихатының шешіміне сәйкес мұқтаж азаматтарға өтемақы төлеу қарастырылған. Айына бір айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде төленіп отыр. Яғни бұл бүгінгі күні 2525 теңге. Мұндай өтемақының мөлшері мардымсыз және түрлі себептермен бірқатар зағип жандарға тимейтін көрінеді. Енді оны алып проездге жаңа 2500 жаңаға проездді бөліп қойды. Оның өзін бергенде документтерің бәрін апарасың, үйіңдегі бала шағаңның доходын есептейді да. А бұл жерде причем здесь инвалидқа доход проезд үшін. Сонда қозғады. Кейбір соқырларымыз сол доходтың кесірінен сол проездің өзінің ақшасын аламайды. Бөлінген компенсацияны. Ал мүгедектерге қоғамдық көлікте тегін жүретін жеңілдіктің не себепті алып тасталғаны әлі де белгісіз. Мұнда жүйе өзге қалалардың барлығында бар. Ал Таразда неге жоқ? Батыс ғалымдарының бағзыда өмір сүрген бабаларымызға тағылық деген теңеуді тағып жүргені өздеріңізге таныс қой. Әрине, бұл әділ баға емес. Арғы аталар өркениет көшінің өр басында тұрған. Қазіргі уақытта кейбір адамдардың соған лайық өмір сүрмейтіні өкінішті. Мұндай теріс ниет тегімізде жоқ еді. Қайдан жоқты? Еріккендік пе әлде емдеуді қажет ететін сырқат па? Гүлшат Арыстанбекқызы айтады. Бұл бейнежазба әлеуметтік желіде қызу талқыға түсіп, халықтың наразылығын тудырды. Басым көпшілігінде мұндай ерсіғылық бұрын масан күйдегі адамның немесе жасөспірімдердің бұзақылық әрекеті деп танылатын. Вандалдық әрекет қазақшаласақ тағылық бізге қайдан келді? Психолог мамандар оны мәні жоқ, мағынасы жоқ құбылыс деп түсіндіреді. Кейбір адамдар бейсаналы түрде осындай әрекетке баратын көрінеді. Способ заявить о себе, продемонстрировать, потому что бұл бір жағынан алып қарағанда өзін өзі көрсетудің амалы, яғни адам көпшілікке өзін танытуға әрекет жасайды. Бұл тұлғаның дұрыс әлеуметтену процесінен өтпегенінен болады. Отбасында көрген қысым, өз араласатын ортаға реніші, ашушаңдық, өзіндік қалыптасқан негативтік көзқарас тіпті психологиялық ауытқудың өзі осындай әрекетке баруға кеп соғады. Ал әлеуметтанушылардың тілімен айтсақ, вандализм девиантты мінезқұлықтың бір түрі. Яғни адам өз іс-әрекетіне баға бере алмайды, немесе өзін бағындыра алмайды. Менің ойымша, вандалдық іс-әрекеттің өршуіне мына әлеуметтік желідегі солардың мысалдары болуы мүмкін. Қарасаңыз, бұл жерде бір келесі парадокс. Біз бұл вандалдықтың іс-әрекетін профилактикасын алдын аламыз деп, бөгет жасаймыз деп, біз керісінше көпшілікті неғұрлым осыған қызықтырып,
ушықтыруымыз мүмкін. Өткен жылдағы жүргізген зерттеуімізге байланысты жас өспірімдердің шамамен 8%-ға дейінгі өздерінің мойындауынша вандалдық іс-әрекетке барған баруы мүмкін екен. Енді әлеуметтану тұрғыдан бұндай мінез-құлықты көре тұра немқұрайлы қарайды, бейберекет қарайды екен. Әлеуметтанушының дерегіне дәлел болсын, біз қазір оны эксперимент жүзінде сынап көрмекпіз. Ол үшін маған менің көмекшілерім Айгүл және Арайлым көмектесетін болады. Олай болса, көрейік. Өзім білем. Көріп отырсыздар, өзіміздің кейіпкерден басқа қой деп ескерту жасап жатқан адам жоқ. Немқұрайлық танытқандарына қарап, шыны керек мұндай әрекет үйреншікті жағдайға айналып үлгерген бе деп қалдық. Бұл да сұрап алған ескерту болды. Ең құрғанда үлкендік танытып, айта салайын деді ме, апайымыз бір ауыз ескерту жасап, шығып кетті. Егде жастағылар бұрын ақыл айтушы еді, алайда орындық лас нағыз аяқпен басып бүлдірді дегенге де мән берер емес. Біз келтірген мысал вандалдық әрекеттің ең қарапайым нұсқасы болатын. Орындықты бүлдіру, айналасын ластау, тұрғындарға қолайсыз жағдай тудыру. Бірақ осы мысалдан ақ әлеуметтанушылар жүргізген сауалнаманың дұрыстығына көз жеткізуге болады. Ғимараттарды, сондай-ақ құрылыстарды, тарих және де мәдени ескерткіштерді бүлдіру, сондай-ақ мемлекеттен қорғалатын экологиялық объектілерді бүлдіру, оларға жазулар жазу, суреттер салу деген сияқты әрекеттер, сондай-ақ жаңағы көліктерді немесе қоғамдық орындардағы мүлікті бүлдіру осы тағылық әрекеттер ретінде сараланады. Төрт түрі бар негізі жазылаудың. Біріншісі 120 есептік көрсеткіште айыппұл, екінші түрі 120 осы уақытқа жаңағы 120 уақытқа жаңағы түзеу жұмыстары, сондай-ақ 120 сағатқа қоғамдық жұмыстарға тарту, және де төртінші түрі бұл 40 тәулікке жаңағы қамаққа алу деген жазалау мөлшері бар. Қалай болғанда да кез келген әрекетті саналы немесе бейсаналы деп бөлгенімізбен өзіміз өмір сүріп отырған қоғамды жақсарту, барынша қолайлы орта қалыптастыру өзімізге байланысты екенін ұмытпаған жөн. Тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер болса, бізге хабарласыңыз. Барамыз, зерттейміз, анығына жетеміз. Сізді мазалаған кез келген мәселе біздің назарда.